ауылдардағы почта бөлімшелері жабылып қалмай тұрақты жұмыс істеу үшін жергілікті әкімшіліктер субсидиялауы тиіс. Мәжіліс өткен арнайы жиында Қазпошта басшылары осындай ұсыныс жасады. Алайда бұл бастаманы әкімшіліктердің өкілдері қолдай қоймады. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Бұл парламент бағдарламасы. Хабарымызға назар аударайық. Қазпошта ауылдардағы қаржы операциясын жүргізетін жалғыз құрылым. Соған қарамастан шалғай елді мекендердегі бөлімшелер жабылып жатыр. Мәселен, Павлодар облысы Ертіс ауданында осыдан 2 жыл бұрын 4 кенттегі почта жұмысын тоқтатса, енді тағы 9 ауылдың тұрғындарына бұл қызметтен қағылмақ қаупі төніп тұр. Бұған наразы жұрттың бұйымтайын аудандық мәслихаттың хатшысы Жанат Беспаев мәжілістегі әріптестеріне жеткізді. Себебі почта жабылса, халық әуре сарсанға түсіп кететінін айтады. Мал сою үшін 53 теңге төлеу керек. Почта жоғына байланысты бұл квитанцияны көрші ауылға немесе аудан орталығына барып төлеу тиіс. Бұл қарапайым халыққа өте қиындыққа соғады. Оған машина жалдау керек, орталыққа бару керек, соғыны қайту керек, сосын ғана әкімшілік бұл кісіге справкан бере алады. Қазпочта басшылары кейбір ауылдардағы бөлімшілерді жабуға мәжбүр болдық деп ақталып бақты. Себебі шығынға жұмыс істесе керек. Оның үстіне почта қызметкерлерінің арнайы ғимараты жоқ, көліктері тозған. Еңбекақыны төлеу шығыны өсетін болды. 1 сәуірден бастап мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша жалақы 10%-ға көтеріледі. Бұл қосымша 1 миллиард 300 миллион теңге. Сондықтан ауылдағы почта қызметін жетілдіру мен сапасын арттыруға қарастырылған қаржыны қайта бағыттауға тура келеді. Асхат Бейсенбай почта бөлімшелерін сақтап қалу үшін бірнеше ұсыныс жасады. Оның ішінде қаржылық операциялар үшін алынатын комиссиялық сияқы мөлшерін көбейтуді. Ал почта қызметкерлеріне тегін кеңсе беруімен бұл саланы субсидиялауды жергілікті әкімшіліктерге жүктеуді сұрап отыр. Осы мәселені мысалы тиісті мемлекеттік мүлік жөніндегі заңға өзгеріс енгізіп үкіметтің қаулысымен мысалы село жерде қызмет ететін Қазпоштаға тегін беруге мысалы мүмкіншілік бар деп ойлаймын. Мен өңірлік дау министрі Серік Мақашов сізге ұсыныс, мысалы егер белгілі бір мәселеде біз көмектескіміз келсе, бірақ өзіңіздегі баланстағы ғимараттарды жөндеп бір селоның келбетіне сай ретке келтіру, ол сіздің міндетіңіз. Кеңсе мен қамту мәселесін егер әкімшіліктердің өз ғимараттарын болса шешуге болады. Алайда қаржыландыру жөнінде мен түпкілікті айтайын, әкімшіліктің мүмкіндігі жоқ. Өйткені онсыз да бізде әлеуметтік мәселелер жетерлік. Ақмола облысын өздеріңіз білесіздер, 78% субсидиямен отыр. Сондықтан бұл сұрақты көтергіміз де келмейді. Отырса аудандық бюджеттік мекемелерге қызмет көрсету құзырын тек Қазпоштаға беру туралы ұсыныста қолдау таппады. Себебі азаматтардың таңдау құқы болуы тиіс. Ал Самұрық Қазына Қазпоштаны тығырықтан шығару үшін шағын несілеу секілді жаңа қызмет түрлерін беруді ойластырып отырса керек. Ал Қазпошта арқылы елге тарап отырған басылымдардың өкілдері бірінші кезекте қызмет сапасын көтеру қажетін айтады. Газет басылатын облыс орталықтары мен Алматы, Астана қалаларында болмаса, аудандар 2 немесе 3 күн кешіктіріп барып алады газетті. Өкінші жағдай, осы бір өзекті проблеманы бізден бірге талқылап, себебін өздері ашып айтудың орнына Қазпошта басшылығы үн-түнсіз қалды. Қайта басшылық аптасына 5 рет шығатын газеттерді сұрыптап тарату бізге қиын, оны жаздырмаған дұрыс дегендей пікір айтуды алға тартқан. Жағдай биыл да өзгерген жоқ. Сіз жаңа 3 күнде бір рет алады дейсіз, Алматы қаласының түбінде орналасқан 60 километр жерде ұзын ағаштың жанында мысалы Сарыбай би ауылы деген бар. Аптасына бір рет алады газеттерді. Жинап теріп аптасына бір рет алады. Оның маңыздылығы қанша дегенмен жоғалады. Олар көбінесе сол теледидар арқылы жаңалықтардың өзін сол арқылы біліп отырады. Жалпы былтыр еліміз бойынша 320 почта бөлімшесін жабу көзделген. Алайда халық тарапынан наразылық көбейген соң атқарушы билік бұл райынан қайтқан секілді. Тіпті жаңа жоспар жасап, алдағы 5 жылда Қазпоштаны халықаралық нарыққа шығарып, Орталық Азияда хабқа айналдыруды көздеп отыр. Ал депутаттар үкіметтен әуелі бұл салаға әлеуметтік қызмет деп қарауды талап етті. Яғни бірінші кезекте табыс табуды емес, ауылдарда тұрып жатқан миллиондаған азаматтарға сапалы қызмет көрсетуді басшылық қалуды тапсырды. Осымен біздің бағдарламамызға бөлінген уақыт аяқталды. Аман сау болыңыздар.